Қазақ тілі табиғаттың тілі. Үндестіктер ә, ө, ү, о, әріптері кәдімгі табиғаттың дыбысын береді. Дәл қазір сіздерге соны дәлелдеп беремін. Мысал ретінде орыс тілінде сиырды му деп айтады дейді. Ал қазақ тілінде сиыр мө дейді, мөңірейді. Яғни бізде ө әріпі бар, ал орыс тілінде ө әріпінен айырылып қалған. Орыс тілінде қой бе десе, қазақ тілінде қой мә, мәңірейді. Собака гавкает. Иттің дыбысы гав деп шығады ма? Қазақтар итті үреді деп айтады. Ит ырылдайды, ит қабады. О деген үндестік бар. Тіпті орыс тілінде волк воет дейді. Қасқырдың дыбысы во деп шығады ма? Қазақтарда қасқырды ұлиды дейді. О деген үндестік бар. Ветер дует. Біз желді уілдеп тұрады дейміз. Самал иесіп тұрады деп айтамыз. Сердце стукает. Жүрек бізде дүрсілдейді. Бізде жүрек лүпілдейді. Бізде от лапылдайды. Қарғаны орыс тілінде каркает дейді. Қ үндестіктен айырылған. Қарға қарқылдайды. Вода течет. Судың дыбысы тич деп шығады ма? Қазақта су сарқырайды. Тіпті өзіміздің музыкалық аспаптар табиғаттың, жануардың үнін шығарады. Қобыз тартқанда ұлыған қасқырдың үнін естиміз. Әлем бірін айтса, бірін айта алмайды. Үндестіктен айырылған. Тіпті құлақпен естіп тұрса да, біздің о, ү әріптерін айта алмайды. Ал домбыра нағыз қазақтың үні. Демек, домбыра табиғаттың үні. Ал мынау шаң қобызды тартқанда желдің, таудың, жазық даламен галактиканың дыбысын естиміз.